Қазіргі таңда 9 қала сыртындағы сауықтыру лагерлерінде қамтылатын жоспарлы 7614 баланың 4028-і демалыспен қамтылды. Балалардың жазғы лагерлермен қамтылу туралы білім басқармасының басшысының орынбасары баспасөз алаңында мәлімдеді. Бүгінде 4 мемлекеттік, 5 мемлекеттік емес лагерлер жұмыс істесе, оны небәрі күнделікті хабар алынып, басқарма бақылауға алған. Бил көп балалы аз қамсыздандырылған отбасы балаларының жазғы сауықтыру демалысына жергілікті бюджеттен 333 миллион теңге қарастырылған. Сондай-ақ қала сыртындағы жұмысты бастаған лагерлердің барлығы жергілікті санитарлық эпидемиологиялық басқармалардың және төтенше жағдай департаментінің қорытындыларын алған деді Мұхит Аманқұлұлы. Мектеп жанындағы демалыс алаңдарындағы 11848 бала облыстың тарихи мәдени орындарына экскурсияға шықты. 26 шілде күні 10-14 жастағы түрлі санаттағы 50 бала Астана қаласына 2 күндік экскурсияға баруға дайындық үстінде. Биылғы жылы Жамбыл облысындағы Қазтрансгаз акционерлік қоғам жұмыскерлерінің 400 баласын Түркістан облысындағы Машат аумағында орналасқан балалар сауықтыру лагеріне демалыспен қамтуды бастады. Сонымен қатар 400 мектеп жанындағы лагерлерде 35993, 404 мектеп жанындағы демалыс алаңдарында 61860 бала түрлі бағыттағы іс-шаралармен қамтылып отыр. Облыс бойынша 38 мектептен тыс мекемелерде жаздық бағдарлама бойынша 39000-нан аса бала түрлі үйірмелерде шұғылдануда. Мағжан Нұрбасар, Нұрғадыр Үрімхан, Бақтияр Асаубаев, 77 News.